Көкшетау қаласындағы нөмірі 7-ші Айша балабақшасы 320 орынға арналған, бірақ карантин талаптарына сай мектепке дейінгі тәрбие орталығына бүгінде 234 балағана келіп жүр. 86 бүлдіршін білім мен тәрбиені қашықтан, яғни үйлерінде жүріп алуда. Үйдегі балғындарға да күн сайын тапсырма беріліп, оның орындалуын қадағалау тәрбиешілердің міндеті. Әр топта 15-15 баладан. Біз балабақшаға қабылдаған кезде балаларды күнделікті қызуын тексереміз. Әр топтың жанында бізде санитайзерларымыз, барлық шаралар қолданылған. Енді ата-аналарды біз әрине далада қарсы аламыз, себебі мынау жағдайға байланысты балабақшаның ішіне ата-аналар кірілмейді. Балалардың күнде қызулары тексеріледі. 2 сағат сайын медбикеміз барлық топтарда жүріп, балалардың қызуларын тексеріп, жағдайларын тексереді. Сағат сайын топтардың барып, тазалықтарын тексеріп, мына желдетілу шаралары барлығы тексерілуде. Әр 2 сағат сайын тәрбиешілерді қандай ұжым болса да маскаларын ауыстырып отыру, 2 метрлық арақашықтық сақталуда. Бала дүниеге келгеннен бастап бала еңбектенеді. Ол әрине балабақшаға келгеннен кейін олардың киінуі, беті қолдарын жуы, ыдыстарын жинауы, күнделікті ойыншықтарын жинауы, бұның барлығы еңбек болып саналады. Оның барлығы күнделікті біздің жұмыста жүріп жатыр. Далаға киініп шығуының барлығы бұл еңбек болып саналады. Айша балабақшасының мектеп алды даярлық тобында балаларды еңбекке баулуға көп көңіл бөлінеді. Бүлдіршіндер өз қолдарымен түрлі табиғи заттардан аң-құстарды жасап үйренуде. Менің атым Мадина, мен 5 жастамын. Мен бүгін түйе құс жасадым. Табиғи материалдан, ермексаздан және мамықтан. Түйе құс ұшпайды, бірақ мойны ұзын, аяғы ұзын. Түйе құс Африкада тұрады. Менің атым Күнсұлу, мен 5 жастамын. Мен бүгін түйе құс дедім. Табиғи материалдан, ермексаздан және мамықтан. Мойны ұзын, аяғы ұзын, ол қатты жүгіреді. Айша балабақшасында балғындарды еңбекке тәрбиелеу үшін қысқы жасыл бақ қалып келеді. Мұнда түрлі өсімдік түрлерімен танысып, оларды тәрбиешілермен бірге баптап өсіруге үйренеді. Менің атым Айзерлин. Мен 4 жастамын. Гүлдерді тазаладық. Су құйдық, санын сүрттік, маған гүлдер қатты ұнайды. Біз балалармен еңбек барысында бүгін қысқы баққа келіп еңбек жасадық, гүлдерге күтім жасадық. Балалар гүлдерге су құйып, түбін қопсып, жапырақтарын шамдарын сүртіп, кепкен жапырақтардан тазалады. Біз балалар балабақшаға 3 жастан келеді. Сол шестан бастап балаларды еңбекке үйретеміз. Топта ойыншықтар жуамыз. Ойыншықтарды орындарына жинаймыз. Сол гүлдерге күтім жасаймыз. Топта аквариум бар. Балықтарды тамақ беріп, суын ауыстырып, тастарын жуып тазалаймыз балалармен. Бұның бәрі балабақшада жасайтын балалармен еңбек. Балалар осының бәрін жасап, өздеріне дағдыға айналдырады. Балалар күнделікті ойнаған ойыншықтарын жинайды. Балалардың күнделікті күтіп, аса жауапкершілікпен атқаратын жұмыстарының бірі топтағы кезекшілік, яғни көмекші апайларына тамақ жасауға көмектесу. Күн сайын 2 бала кезекшілік атқарады. Бұл жұмыс өздеріне қатты ұнайды және аса жауапкершілікпен атқарады. Менің атым Дарина, мен 6 жастамын. Біз Адиярмен 2 кезекшіміз. Ермира Қайырқызына түскі асқа көмектесеміз, тамақ істеліміз. Бір жана ыдыс мұнда әкелдік, Адиярмен нан әкелдіміз, салфетка әкелдіміз. Yeah.
Бүлдіршіндерді жылдың қай мезгілі болсын далаға шығарып, табиғат ерекшеліктерімен таныстырады. Жазда гүл суарып, арамшоқ жылса, күзде түскен жапырақтарды жинайды. Қыста қар тазылап, құстарға тамақ салады. Көктемде жер қопсытып, гүлдерді көкөністерді отырғызады. Бүгінгі серуен бізде балаларға арналады. Біз таза ауаға қазір карантин кезінде шығу өте пайдалы. Сондықтан да бүгін біз балалармен, ұлдарымызбен осындай жерді тазалап, ағашқа дейін, жем сауатқа дейін жолды тазаладық. Содан кейін қыздарымыз ол жем сауатқа, қыздарға жем салды тамақтандыруға. Бұл бізге балаларға өте пайдалы, және де өз-өздеріне қызмет жасауға үйренеді балалар. Бұл серуенге шыққан балаларға өте пайдалы. Серуеннен келгеннен кейін балалар түскі астарын барлығын тауысып жейді. Ол да денсаулықтарына пайдалы деп ойлаймын. Сондықтан да жақсы ұйықтайды, иә. Сондықтан да балаларды осы карантин уақытында міндетті түрде далаға шығарып, таза ауамен дем алдырып, және де өздеріне еңбекке баулып, балаларды қар тазалатып, құстарға жем салғызып, сондай пайдалы істерді жасаймыз. Балаларды еңбексүйгіш етіп өсіру үшін ерте жастан ақ осыған психологиялық жағынан дайындау қажет. Бала есейген сайын одан күрделірек істерді орындауын талап етудің пайдасы зор. Сондай ақ баланы еңбекке балуда, оны табандылыққа үйретудің мәні бар. Еңбекке деген дағды дамып, ол әдетке айналса, оң нәтижесін бермек. Бала періште, еш алаңсыз мейірімділікке сенеді. Баланың ең тәтті шағы балалық шақ. Тәрбие отбасы мен отбасынан басталады. Әрі қарай балабақшадан жалғасады. Сонда балабақшалардың бірі Көкшетау қаласының төрінде орналасқан номер 7-ші Айша балабақшасы. Айша балабақшасы 2010 жылы кішкентай бүлдіршіндерге есігін айқара ашты. Бүгінгі ел ертеңгі ұрпақ болашағы. Әр бала біз тәрбиешілер әр баланы білімді осы заманға сай білікті қылып тәрбиелеу біздің міндетіміз. Балалар бақшасындағы еңбек тәрбиесі тәрбиешінің ең маңызды құралы. Еңбек тәрбиесі арқылы баланың әдет дағдысы және ынталығы, байқампаздығы айналаны қоршаған өмірге қызығушылығы дамиды. Адамгершілік қасиеттермен бірге іскерлік, еңбекке мәдениеттілік қасиеттері қалыптасатыны сөзсіз.